Хабарымыз жалғастырамыз. Бүгінгі тіршілігіміздің негізгі тынысы компьютерлермен тығыз байланысты. Ақпараттық технологияның алға өрлеуі елімізде де кеңінен қанат жайған. Дегенмен компьютер алдында сағаттап отырудан шаршайтын құбылыс пайда болғанын ешкім де жоққа шығара алмайды. Ал соның салдарынан жұмысқа деген құлшынысы төмендеп, күйзеліс белең алып барады. Оны былай қойғанда жүрек қан тамырлары мен асқазан ауруларына шалдығуыңыз да мүмкін. Мұндай дерттерді ғалымдар кеңсе аурулары атты бір ғұмға сыйдырып отыр. Бүгінде бұл атау сөз қорымызға еніп кетті. Ендіше кеңседе ұзақ отырудан туындайтын аурулар туралы және оған қарсы тұру жайы келесі бейне материалымызда. Ғалымдар кеңсе қызметкерлерінің ауруы қатарына тағы бір кесел қосылды дейді. Адам компьютер алдында отырып жазу жазғанда қалыпты тыныс ала алмайды. Нәтижесінде өкпе өзіне керекті мөлшердегі оттегін сіңірмейді. Соның салдарынан денеде артық салмақ пайда болады. Бұл дерттен әлемдегі адамдардың 80% зардап шегеді. Екіншіден, қызметкер мониторға қарап отырып көзін жиі жыпылықтатуды ұмытады. Ол дегеніміз құрғақ көз синдромына әкеліп соқтырады. Ең аз дегенде 20 рет жыпылықтату керек дейді мамандар. Жұмысты әлдеқайда жеңілдететін тышқан мен пернетақтаны ұзақ пайдалану саусақтың сезімталдық қасиетін жоғалтады. Оны болдырмау үшін 2 сағат сайын саусақ пен алақанға жаттығу жасап тұру керек. Адам 1 сағатта 35 грамм көмір қышқыл газын жұтады. Ал егер кеңседе халық көп болса, әрі желдеткіштен тоқтамай жел ұрып тұрса, оттегі мөлшері төмендейді. Соның кесірінен адамда әлсіздік, тез қажу пайда болады. Компьютердің жанына кез келген үй өсімдігін немесе кактусты қойып қойыңыз. Кактус құрылғыдан бөлінген зиянды сәулелерді өзіне сіңіріп алады. Жұмыс барысында уақытыңыз болса, лифтімен көтерілгеннен гөрі сатымен жүріңіз. Денсаулыққа өте пайдалы. Артық салмақтан да арыласыз. Бүгінде компьютер алдында тамақтануды әдетке айналдырдық. Тамақ үгінділері болса, пернетақты арасына түсіп, мыңдаған бактерияға айналады. Оларға қарсы тұру үшін компьютер жанына сарымсақ қойып қойыңыз. Өсімдік құрамындағы фитонцид бактерияны өлтіреді. Ал жұмыстан кейінгі шаршағанды басатын, ол әрине шай, лимон немесе бал қосып ішсеңіз тіптен керемет.